Ұлттық музейде тамыр шығармашылық тобының көрмесі ашылды. Онда топ құрамындағы суретшілердің әртүрлі техникада салынған 100-ден астам жұмысы ұсынылған. Жарты ғасырға жуық тарихы бар суретшілер бірлестігі көрмені тәуелсіздіктің 30 жылдығына арнады. Біздің топ кеңес одағы кезінде құрылып, сонау 70-ші жылдары жұмыстарымызды көрмелерге қоя бастадық. Бастапқы кездері суретшілер одағында уақыт өте келе Қастеев музейінде, ал қазіргі күні барлық қылғалам шеберлері осынау керемет өнер ордасында көрме өткізуге талпынады. Біз үшін де осындай ғаламат залда көрмеміздің ашылуы үлкен құрмет. Суретшілер бірлестігінің құрамында 16 қылғалам шебері бар. Олар кескіндеме, графика және ұлттық қолданбалы өнер жанрында жұмыс істейді. Топ мүшесі суретші Абдуахат Мұратбаевтың айтуынша, бұл бірлестіктің Елордадағы алғашқы көрмесі. Бұның алдында осы тамыр тобын құрардың алдында жеке-жеке осы топтың жігіттері, қыздары бірге бірігіп, екеу, үшеу, төртеу болып сөйтіп көрмелер өткізген Астанада. Басқа галереяларда осы ұлттық музейде де жасап жатқандар болды. Енді мінекей Астанада да осы Нұр Сұлтан қаласында көрме ашпақ жайымыз бар. Шығармашылық топтың барлық өкілдері республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаттары. Шетелдерде де белсенді түрде еңбектеніп жүрген суретшілердің жұмыстары көптеген елдердің жеке топтамаларында ұсынылған. Жеңіске 76 жыл толуына орай Мариин театры Валерий Гергиевтің жетекшілігімен театр оркестрінің орындауында Дмитрий Шостаковичтің 7-ші симфониясы шырқалған концерттің бейне жазбасын жариялады. Бұл музыка сол кездегі зұлмат кездер мен кеңес адамдарының қайсар рухын сақтап, бізге жеткізген құжат тәрізді. Симфонияны композитор соғыс басталған алғашқы айларда жазған. Соғыстан кейінгі алғашқы маусымда Шостаковичтің туындысы Еуропаның барлық ірі қалаларында шырқалды. Дегенмен 7-ші симфонияның Ленинградта орындалуынан кейін шығарма аңызға айналып, үлкен танымалдылыққа ие болды. Концерт 1942 жылы 9-шы тамыз күні Ленинград филармониясының үлкен залында Карл Элиасбергтің жетекшілігімен өткен. Нидерланд ұлттық балеті өнерсүйер қауымды онлайн шеберлік сабақтарына шақырады. Онда труппаның ресми YouTube арнасы арқылыға қатысуға болады. Кезекті виртуалды сабақ Гильермо Тарихас, Кэтрин Бамфорд сынды артистердің қатысуымен және пианиношы Ольга Хозяинованың музыкалық сүйемелдеуімен өтті. Шеберлік сағатын шақырылған балетмейстер және педагог Лариса Лежнина өткізді. Кезінде Лариса Лежнина Мариин театрының солисі болған. Ол театрда Капелия балетіндегі Сванильда партиясын, сондай-ақ Шотланд симфониясындағы Қыз баланың партиясын алғашқылардың бірі болып орындаған. Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ драма театрында «Тыраулап ұшқан тырналар» спектаклі қойылды. Лирикалық драма жеңістен кейінгі кеңес жауынгерлерінің өмірінен сыр шертеді. Біз жылда осы жеңіс күндерінің қарсаңында осы спектакльді ойнауды дәстүрге айналдырғанбыз. Өйткені бұл біздің сол майдан даласынан қайтпай қалған боздақтарымыздың алдындағы, бүгінгі арамызда жүрген ардагерлеріміздің алдындағы қасиетті парызымыз деп есептейміз. Қойылым негізіне бас кейіпкер Пернебек Боранбаев пен неміс қызы Инганың арасындағы махаббат сезімі арқау болған. Сонымен қатар драмада адамгершілік пен сыйластық, махаббат пен жауыздық көрініс тапқан. Өткенді құрметтеп, бүгіннің қадірін білуге шақыратын спектакль соғыс жылдарындағы танымал әсерлі әндермен, әуезді әуендермен көмкерілген. Осы спектакльге еркек кіндік актерлардың барлығы қатысады, бүкіл труппа 50-ге жақын адам қатысады. Солардың барлығының, біздің ұрпақ бар, бізден кейінгі өсіп келе жатқан жастар бар. Біз өз шамамыз келгенше осылардың бойына сол бір сезімді дарытуға тырыстық. Өзіміздің осы жұмысқа деген ниетімізбен, көзқарасымызбен және оларды соны ұққан сияқты. Барлығы бір адамды үлкен жауапкершілікпен қатысты, атсалысты. «Тыраулап ұшқан тырналар» спектаклі театр репертуарына 2015 жылы енген. Лирикалық драма сол кезден бері көрермендердің сүйікті қойылымдарының біріне айналған. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 15 мамыр күні Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс драма театрында «Ревизор» спектаклі ұсынылады. Павлодарда 15 мамыр күні театр сүйер қауым «Странная приемная» қойылымын тамашалай алады.
16 мамыр күні Ильяс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрында «Мәриям Ильяс» спектаклі өтеді.